Армстар хабар 24 арнасына жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Саңғызы. Түркістан облысы Сайрам ауданының Манкент ауылында заманауи емхана ашылды. Мемлекет басшысының ауылдық жердегі медицина дамынтау жөніндегі тапсырмасына орай іске қосылған клиникалық орталық 15 мың адамға қызмет көрсетеді. Жаңа емханада қандай бөлімдер ашылады, күрделі операциялар жасала ма? Жандос Жұмабек әңгімелейді. Манкент медицина орталығының құрылысы 2020 жылы басталып, биыл толық аяқталды. Шұхабатты жаңа нысан жақында іске қосылады. Жоба құны 1 миллиард теңге. Заманауи емхана соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтармен қамтылған. Бір мезетте 250 адамға қызмет көрсетуге қауқарлы. Бұл әсіресе ауыл тұрғындары үшін үлкен қолдау болды. Бізде кішкентай бір амбулатория болған, барлығы соған келеді. И алысқа баратын едік, Алматы бар ма, Жамбыл бар ма, қала бар ма, Шымкентке. Бізге осындай медицина орталығын құрып берді, өте рахмет, керемет болды, алысымыз жақын болды. Мұнда 120 жаңа жұмыс орын ашылады. Білікті дәрігерлер Алматы, Астана, Қарағанды қалаларынан және Өзбекстан мен Ресейден келген. Қазір 12 дәрігер болса, тағы 4-ті Өзбекстаннан келмек. Емханада қабылдау, терапия, хирургия, реанимация, қарқынды ем, операция, физиотерапия, сондай-ақ оңалту, клиникалық және сәулелі диагностика бөлімдері жұмыс істейді. Мамандар балалар хирургиясына да ерекше мән берілетін айтады. Күрделі операциялар осында жасалмақ. Балалар хирургы дәрігері осы уақытқа дейін болмаған. Осы мәселені шешу мақсатында ауданда балалар хирургиясы қызметін жолға қоюға және өзіміз қолға алуға қазіргі таңда дайынбыз біз. Жаңа жылдан бастап бізде лапароскопиялық түрде жасалатын барлық операцияларды бізде жасауға мүмкіншілік болады. Урологиялық операциялар, осы абдоминальды, таракальды операциялардың барлық түрлері осы жерде лапароскопиялық түрде жасалатын болады. Бұдан бөлек Астана мен Алматы және Шымкент қалаларында ғана жасалатын зертханалық қиын талдаулар енді осында жасалады. Мамандардың айтуынша нәтижесі бір күнде дайын болады. Ал басқа сараптамалардың қорытындысы бір сағатта шығады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Ақтөбе облысында жыл басынан бері 400-ге жуық мүмкіндігі шектеулі азамат жұмысқа орналасқан. Бірі бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында екі қолға бір күрек тапса, енді бірі кәсіпкерлік негіздерін үйреніп жеке ісін бастаған. Жастар тәжірибесі мен қоғамдық жұмысқа тартылғандар да бар. Мансұр Есқожин жалғастырады. Гүлім Ерманова педагог мамандығын игеріп, ұстаз атанғанымен денсаулығына байланысты үлкен ұжымда еңбек етуге жарамадым дейді. Сондықтан жеке кәсіп ашып, халыққа қызмет көрсетіп, нәпақа табуды жөн көріпті. Бағымды сынайын деп, заявка беріп көрдік. Одан оң нәтиже болды. Іліктіңіз деген 14-14-тен ұсымыз келді. Бір айдан кейін уже қаржы түсті. Қаржыға, түскен қаржыға барлық осы аппараттарды сатып алдым. Термопресс алдық, принтер алдық, ламинатор, брошюратор, ешнәрсе менде болған жоқ. Басында менде шыққан бізде бір принтер ғана бар. Қалған ноутбук, компьютер барлығын сол үкімет берген ақшасын алдық. Елуді еңсерген қаламқас кеңесі болса, жұмыспен қамту орталығы арқылы тұрақты табыс көзін тапқан. Есту қабілеті нашар жандар бірлестігі арқылы өтініш білдіріп, тиісті тәлім курстарында оқыған. Қазір шаһардағы тігін цехтерінің бірінің белді маманы. Есть наши технологии, которые периодически с ними. Біздің технологтар әлсін-әлсін ақыл кеңес беріп тұрады. Бұдан бөлік мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған мектеп интернатпен де әрдайым байланыстамыз. Білім ордасындағы тігінші курстарында оқыған балалары да жұмысқа алуға тырысамыз. Олар да өмірде орын тауып, қоғамға пайдасын тигізуге жағдай жасаймыз. Жыл басынан бері Ақтөбе облысында 400-ге жуық мүмкіндігі шектеулі жан жұмысқа орналасқан. Бастау бизнес жобасы аясында 160 адам қосымша білім алып, 20-дан астамы мемлекеттік грант иегері атанды. Нәтижесінде сан түрлі қызметті қамтыған жаңа бизнес нысандары ашылған. Мүмкіндік шектеулі тұлғалар көбінесе жеңіл жұмыс жағын қарастырады. Күзетшілік, әйелдер қауымына ол бақтерлық, гардеробшы жұмыстарын қарастырады. Фото бойынша берілген мекемелерге арнайы хабарласып, жаңағы жолдамамен жіберуге тырысамыз. Мамандығы жоқ жастарға келіп жатады олардың ішінде. Оларды біз көбінесе жаңағы қысқа мерзімді кәсіптік оқыту курсына бағытталып, сол бойынша сертификаттарын алып, жұмысқа тұрғызуға жәрдемдесеміз. Мамандардың айтуынша, әлеуметтік топ қатарындағы бұл жандар арасында түрлі шектеулерге қарамастан адал еңбек етіп, нәпақа табам деушілер жетіп артылады. Сондықтан тұрақты жұмыспен қамтуға бағытталған шаралар жалғасын таппақ. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Қазақстан Орталық Азия мен Еуропа арасында, оның ішінде Германиямен тығыз байланыс орнатуға мүдделі. Әрі тараптарды өңірді мемлекет аралық су энергетикалық консорциумын құру бастамасына
қосылуға шақырады. Бұл жайында премьер-министрдің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Орталық Азия және Германия Федеративтік Республикасы министрлік кездесуінде айтты. Кездесуде Польшаның Лойд қаласында Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы сыртқы істер министрлері кеңесінің 29-шы отырыс аясында ұйымдастырылды. Жиында Орталық Азиядағы ынтымақтастық, Ауғанстандағы қауіпсіздік пен климаттың өзгеруінің аймақ экономикасына әсері секілді мәселелер талқыланды. Сонымен қатар баламалы бағыттарды жетілдіру барысы да әңгімеге арқау болды. Тараптар Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамытуға мүдделі екенін растады. Сапар кезінде Мұхтар Тілеуберді бірқатар екіжақты кездесу өткізді. As many companies are also from Europe. Біздің Қазақстанмен достық қарым-қатынасымыз берік. Біраз салаларда, оның ішінде логистикада тығыз ынтымақтастық орнаттық. Қазіргі таңда көптеген компания Ресейден Қазақстанға көшіп жатыр. Олардың арасында еуропалық мекемелердің де бар екенін атап өткім келеді. Джексон Вейник түзетулері Қазақстан мен АққыШ арасындағы нарықтық сауда экономикалық байланыстың толыққанды дамуына кедергі келтіреді. Сондықтан Конгресстегі депутаттар арқылы бұл мәселені шешуге тырысамыз, дейді Қазақ-Американ қауымдастығының президенті Дархан Нұрмағанбетов. 48 жыл бұрын кеңес үкіметіне салынған шектеулер әлі күнге дейін алынбаған. Тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. 1974 жылы конгрессмен Генри Джексон мен Чарльз Веник кеңес үкіметімен сауда-саттықты шектейтін заңға түзетулер енгізуді ұсынады. Демек, сауда үшін барынша қолайлы жағдайлар жасалмайды. Мемлекеттік несие мен несие кепілдіктеріне тыйым салынады. АққыШ-тан импортталатын тауарларға тиімсіз тарифтер мен алымдар қосылады. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері осы Джексон Веник түзетулерін алып тастау жөнінде бірнеше мәрте ұсыныс жасады. Бірақ әлі де нәтижесіз. Қазақ-Американ қауымдастығының президенті Дархан Нұрмағанбетов 48 жыл бұрын қабылданған Джексон Веник түзету алынса, қазақстандық кәсіпкерлерге оңтайлы жағдай туындайды деп есептейді. Біздің бизнесмендер құнарлы өнімдерін, өздерінің тауарларын мұхиттың ар жағындағы алпауыт мемлекетке тікелей саудалауға мүмкіндік алады. Қазақстанға өте қатты тиіп отыр. Кезінде бастағанбыз, диаспорамыз жиналып, өзіміздің конгрессмендерге, сенаторға хат жазғанбыз. Онда біз әрекеткенде бір 3-4 мың қазақ қана болдық, естілмей қалды. Енді қазір қарап отырмыз, 10 мыңдай қазақтар бар, Американың Құрама Штаттың ситизендері. Соларға айтып отырмыз, осылай қат жасайық. Оны сол поправкамен жұмыс істейік бәріміз. Сенаторға хабар берінде. Сонан кейін 10 мың деген, әрі қарай Құдай қаласа 20 мың бола ма қазақтың дауысы қосылып бірге шықсын деп отырмыз сол саясатта. Бір қызығы, АққыШ Джексон Веник түзетулерін кеңес одағының мұрагері Ресейден 2012 жылы алып тастаған. Қырғызстанда 2000 жылдан бері емін-еркін сауда жасайды. Бұл мәселені біздің мәжіліс депутаттары да бірнеше рет көтерген. 2016 жылы сол кездегі сыртқы істер министрлігінің орынбасары болған қазіргі елші Ержан Ашықбаев бұл сұрақпен айналысып жатырмыз деп жауап берген. Бірақ одан бері бірнеше жыл өтті. Сондықтан сарапшы Сергей Грецкий Қазақстан тарапы нақты талап қоятын кез келді дейді. Я думаю, сейчас как раз наконец наступил тот момент. Менің ойымша, Қазақстан үшін Америка Құрама Штаттарының әкімшілігіне нақты талап қоятын қолайлы сәт келді. Екі ел арасындағы нарықтық сауда инвестицияны толық дамытуға мүмкіндік бермей тұрған Джексон Веник түзетуінің күшін жою үшін АққыШ конгрессмен жұмыс істеуге ықпал ете білу керек. Биыл ақпан айынан кейін Қазақстан үшін үлкен мүмкіндіктер ашылды. Соны пайдалану керек шығар. Тіпті Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев та тәуелсіздік дәуірі кітабында 2001 жылы Джордж Бушпен кездесуінде осы мәселені талқылаған еске алады. АққыШ Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруіне көмектесуге және баяғы қырғи қабақ соғыс кезінде қабылданған Джексон Веник өзгертулеріне қарастырылған саудадағы шектеулерді алып тастауға міндеттеме алды деп жазады Назарбаев. Алайда 30 жылдан бері еліміздің ұлттық экономикалық мүддесіне сай келмейтін түзетулер әлі түзетілмейді. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан. Ресейге салынған санкцияларды айналып өту қылмыстық құқық бұзушылықтар тізіміне қосылды. Жуырда Еуропалық комиссия осындай шешім қабылдады. Шешімге сай жеке тұлғалар кемі 5 жылға бас бостандығынан айырылады. Ал компанияларға жылдық айналымның 5% көлемінде айыппұл салынады. Еурокомиссияның бұл ұсынысын енді Еуропарламент пен Еурокеңес мақұлдауы қажет. Украинада қарулы қақтығыс басталғалы Еуроодақ елдері Ресейге қарсы 8 санкция пакетін енгізген болатын.
Нью-Йорк әлемнің ең қымбат қаласы деп танылды. Британдық экономист журналы әзірлеген тізімде ақыштың бұл шахары алғаш рет бірінші орынға шықты. Алғашқы бестікте Нью-Йорктен бөлек Сингапур, Тель-Авив, Гонконг пен Лос-Анджелес бар. Рейтингтің соңында Ташкент, Тунис, Тегеран, Триполи мен Дамаск тұр. Жалпы тізімде 172 ірі шахар көрсетілген. Сарапшылар солардың бәрінде биыл баға айтарлықтай өскенін айтады. Оған әлемдегі қымбатшылық себеп Украинадағы шиеленісте әсер еткен. Қытайдың қатаң шектеу шаралары тағы бар. Өйткені шығысымыздағы көрші елде локдаун жиі енгізіліп, бұл бүкіл әлемдегі тасымал тізбегіне кесірін тигізген. Атырауда коммуналдық базар прокурордың акциясы бойынша мемлекет меншігіне қайтарылды. Құны 1,3 миллиард теңгелік сауда орнын жергілікті билік ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер мен тұтынушы арасында делдалсыз сауда байланысы үшін салған еді. Кейін жеке меншік мекемеге болашақта сатып алу құқығымен сенімгерлік басқаруға берілген болатын. Прокурорлық тексеру барысында сенімгер мекеме өзінің шарттық міндеттемесін орындамай, әлеуметтік маңыз бар азық-түліктің бағасын негізсіз көтерген анықталды. Жан-жақты сараптаудан соң сарайшық коммуналдық базарын мемлекетке қайтару туралы сот шешімі шықты. Осыған байланысты Атырау облысы соты мен Атырау қаласы әкімдігінің прокурордың ұсынысы негізінде берілген талап арызы бойынша сенімгерлік басқару шартын бұзу туралы шешімі шығарылып отыр қазіргі таңда. Айта кету керек, ол бюджет қаражатына салынған базардың маңыздылығы жергілікті фермерлерді қолдау және әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру болады. Алматы тұрғынынан 500-ге жоқ киік мүйізі тәркіленді. Полиция қызметкерлері Алатау ауданындағы Заря-Восток шағын ауданында арнайы іс-шара жүргізген. 42 жастағы күдіктінің үйін түнту кезінде қосалқы бөлмеден 462 дана ақбөкен мүйізі табылды. Бұл дерек сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне Қылмыстық кодекстің 399-шы бабы бойынша тіркелді. Еліміздің шығысындағы Предгорная ауылының тұрғындары 5 жылдан бері ауыз суға жарымай отыр. Бұл елді мекендегі су мұнарасы құлап қалғандықтан оның орнына электр қуатымен жұмыс істейтін сорғы компрессорлар орнатылған. Су қатып қалмау үшін олар қыс бойы жұмыс істеп тұрады. Сол себепті тұрғындар сумен қоса оны өндіруге кеткен электр қуатына да ақша төлеуге мәжбүр. Ал оны жергілікті халықтың қалтасы көтере бермейді. Дорогая водичка получается. Очень дорогая. Валентина Григорьева зейнетақысының тең жартысын коммуналдық төлемдерге жұмсайды. Өйткені үйде бір шаугым шай қайнатып ішудің өзі өте қымбат. Ауыз су мұндағы үйлерге электр қуатымен жұмыс істейтін өндірістік сорғылардың көмегімен беріледі. Аязды күндері оны тоқтан ажыратуға болмайды. Себебі онсыз да апатты жағдайда тұрған құбырдағы су бірден қатып қалады. Ал есептегіш құрылғы болса, тоқты айналдыруын бір сәтке де тоқтатпайды. У меня семья состоит из 4 человек, я буду платить около 12 тысяч, ну, с половиной, потому что 3200 выходит с человека. Ауыз су мұнарасы құлағаннан кейін коммуналдық тарифтерде күрт өсіп кеткен. Соның кесірінен тұрғындар нақты тұтынылған суға емес, оны өндіруге жұмсалған электр қуатына ақша төлейді. Прокурор бізге мұның заңсыз екенін айтты. Монополияға қарсы күрес комитетіндегілер қайда қарап отыр? Бұл дұрыс емес қой. Тұрғындар құдықтарды өздері күтіп ұстауға мүдделі. Оның бетін қармен жауып жыллаған. Әйтпесе онсызда ескіріп, тозығы жетіп тұрған ауыз су жүйесі қатып, істен шығуы мүмкін. Ауылдық округ әкімдігіндегілер бұл жағдайды жақсы біледі. Жергілікті билік өкілдері күн жылынған соң ауылдағы үйлердің бір бөлігі басқа су мұнарасына қосылатынын айтты. Сонда ауыз су бағасы екі есеге дейін арзандайды. Ауыз су бағасын арзандатудың тағы бір жолы құбыр тартып, үйлерді өзге су мұнарасына қосу. Қазір жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Алдағы жылы бұл мәселе шешіледі. Ресми мәліметтерге сүйенсек, қазір Шығыс Қазақстан облысы халқының 98%-ына ауыз су үздіксіз беріліп тұр. Әрине, Предгорный ауылы бұл санатқа енбейді. Шығыс Қазақстан мен Абай облысындағы елді мекендерді орталықтандырылған ауыз сумен 100% қамтамасыз ету үшін құны 16 миллиард теңге болатын 28 жоба әзірленіп, жүзеге асуы тиіс. Ардақ Айбарұлы, Вячеслав Фетлугин, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Сау саламатта болыңыздар.